Балам, акциялардың бүгінгі бағамы қандай? Біз пайда көрдік, тағы дивидендтер де болады. Бо, акцияны алғанымыз қандай жақсы болды. Кезінде бір бұзаулы сиыр ғана ұстауға рұқсат беретін. Ал әкем байғыз жалғыз сиырын сатып жіберді, мен қалаға оқуға жіберді. Ал жерді 6 сотықтан артық бермейтін. Ал қазір кез келген адам мемлекеттік компанияның ортақ иегері бола алады. Біреуінің ғана емес, жақында халықтық IPO-ға Кегок компаниясы шығады. Самұрық қазына қорының хабары бойынша. Бәрекелді. Онда Кегокты немелеміздің атына алайық. Оның оқуына да ақша жинауымыз керек. Халықтық акционер бол. Немереміз кім болғысы келеді екен өзі? Акционер болам дейді.